Ал Павлодар облысының оңтүстік бөлігі алдын ала қам жасағанның арқасында тасқын судан аман қалды. Ағысы қатты Қызыл Су, Баянауыл ауданының Қарашы, Теңдік, Жаңа жол ауылдарының жанынан өтіп кетті. Жыл сайын көктемде осы елді мекендерге үлкен қауіп төнетін. Баянауыл ауданының Сәтбаев ауылдық округы Қарағанды облысымен шектеседі. Көктемгі тасқын су жыл сайын көрші облыстан келеді. 2017 жылы апаттың алдын алу үшін үш су қорғау бекет салынып, өзеннің арнасын басқа жаққа бұратын ор қазылды. Осының арқасында көп су мал жайылымдарына таралып жатыр. Соған қарамастан судан қорғайтын материалдар дайындалып, қажетті техника жасақталған. Биылғы жыл енді осы алдында істелмей кеткен былтырғы бұзылған жұмыстардың жөндеу жұмыстары жүрді. Одан кейін жаңағы елді мекені осы Сәтбаев ауылдық округына инертный материал дайындалды. Осы жерде 2000 тоннадай инертный материалымыз бар. Дайын тұр. Кіреберісте де осы маңайда да міне үш жерде үйіліп тұрған инертный материалымыз жеткілікті. Өткен жылы жағдай күрделі болды. Наурыздың аяғында жауған толассыз жаңбырдың салдарынан 5 бірдей ауылды су басты. Ағыны қатты Қызыл Су Жаңа жол ауылының көпірін ағызып әкеткен болатын. Өткелді қалпына келтіруге облыстық бюджеттен 80 миллион теңге бөлінді. Жол бөлігіне монолитті бетон төселіпті. Тасқын судың жүріп жатқанына бүгін 5-ші күн. Су көпірден асып жатыр. Біз Жаңа жол ескелді аудандық маңызы бар жолдың үстінде тұрмыз. Бұл жол 2017 жылы су тасқынының салдарынан шайып кеткен болатын. 2017 жылы жобалық сметалық құжаттар әзірленіп, толықтай железе бетонны жамылғысымен жабуды керек екенін есептеп, біз сондай жол істедік. Бүгінгі күні бұл жол 460 метр жолды бетонды алып, жолдың ені 6 метр, 10 метр, машина өтетін жері 6 метр болды. Ащы су өзені бастауын Қарағанды облысынан алады. Ұзындығы шамамен 160 шақырымнан асады. Қарашы, Теңдік, Көкдөңбақ ауылдарынан өтіп Бірлікке құяды. Ары қарай Май ауданының тау шатқалдарына кетеді. Оның жолында Павлодар Баянауыл тас жолы да бар. Өткен жылы Қызыл судан зардап шеккен аумақтар түгелдей қалпына келтіріліп, су өткізу жолдары қайта жөнделген болатын. Осының арқасында биыл Баянауыл ауданы мол судан зардап шеккен жоқ. Қазір облыстық төтенше жағдайлар қызметі Ертіс өзенін жіті бақылауға алған. Сағат сайын судың деңгейіне мониторинг жасалып жатыр. Синоптиктер мұздың қарқынды еруі сәуір айының 11 мен 16 аралығына келетінін болжап отыр. Баянауылдағы ащы су өзені сабасына түсті. Қазір Ертісте сең жүріп жатыр. Су көтерілсе Кенжегөл, Мичурин ауылдарына қауіп төнеді. Құтқарушылар жағдайды назарда ұстап отыр. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Омельницкий, хабар 24, Павлодар облысынан.